астанада төрт жыл бойы тергелген бұрынғы білім министрінің орынбасары саят Шаяхметіп ақыры абақтыға бүгін алматы аудандық соты лауазымды шенеунікті жеті жылға бас бостандығынан айырып бүкіл дүние мүлкін тәркіледі бұрынғы білім және ғылым вице министріне Обастан бері бір жарым миллиард теңгені жымқырды деген айып тағылған тергеу материалдарына қарағанда 2011 жылы министрлік өскеменде кадрларды қайта даярлау орталығы мен оңтүстік қазақстанда студенттік жатахананың құрылысына қыруар қаржы бөлген алайда құрылыс жарты жолда тоқтап бюджеттің миллиондары шаяхметов пен оның сыбайластарының қалтасына түскен деген күдік болған еді бірақ 2013 жылы осы қылмыстық қайта тергеуге жіберіліп шаяхметовтың өзі тергеу атырынан босатылған алайда төрт жылдан кейін қайтадан сот басталып бүгін судиаты шуылы шулы нүкті нүкте қойды экс вице министр түрмеден шыққанан кейін 5 жыл ішінде мемлекеттік қызметке де алынбайды ал лауазымды шенеунікпен бірге істі болған білім министрлігіне қарасты салынып жатқан сандар дирекциясының директор александр пак 6 жарым жылға сотталып дүние мүлкі түгелдей тәркіленді